Өзге де тақырыптар. Еліміздің кеден қызметін жаңғырту бағытында биыл кешенді жұмыстар жан-жақты жүргізілді. Әсіресе жүктерді заңсыз рәсімдеу тәжірибесін жою және тауарларды шекарадан өткізу жұмыстарын жылдам атқаруға ден қойылған. Сондай Қазақстанның кеден қызметі мен Ресей және Беларусь мемлекеттерінің транзиттік жүйелерін интеграциялау жұмыстары атқарылды. Бүгін кеденшілер соңғы 12 айда атқарылған жұмысты қорытты. Мәселен, табысты өткен жылдан көбірек түсірдік. Пайда 100% артық, дейді ведомство басшылары. Кеденшілердің келер жылға көздеген ендігі межесі кедендік төлемдер мен салықтардың уақытылы өндірілуін бақылау. Шекарадан өтетін тауарларды тегіс 100%-дық рәсімдеу. Кез келген мемлекет өзі өндірген өнімін қымбат бағамен сыртқа пұлдап, содан пайда табуды көздейді. Бірақ отандық өнімдерді өткізетін сыртқы нарықсыз бұл мақсат іске аспайды. Бұл бағытта былтыр күшіне енген кедендік одақ елімізде тиімділігін көрсетті. Нәтижесінде өндіріс орындары көптеп ашылып, кәсіпкер өтімді өнім шығаруда. Ең бастысы бәсекеге қабілеттігі артты.